енді облыста жоспарланған кез келген мәдени танымдық шараны сайттан білуге болады визит вест деп аталатын бұл жоба қаңтар айынан бастап іске қосылмақ бұл туралы басқазастан қазақстан облысы әкімінің орынбасары игорь стексовтың төрағалық етуімен өткен кеңесте айтылды өңірдің туристік әлеуетін тартымды ету үшін тағы не істеу керек тілші толықтырады жиынды бастамас бұрын игорь стексов өңір туризмін өркендету жолында тер төккен бірқатар қызметкерге министрліктің арнайы марапатын табыс етті бұл күні еңбегі еленгендердің бірі виктор Фамин. оның айтуынша балалар туризмін дамытуда облыс көшілгері. еліміздегі 38 орталықтың 14-ті біздің өңірде орналасқан қазір мұнда 90 мыңнан астам көөрім тынығып танымын кеңейтіп жүр детский туризм даст толчок для балалар туризмін дамыту жөнінен біздің облыс алдыңғы орында жылдың әр мезгілінде жеткіншектер өз уақытын тиімді әрі қызықты өткізе алады әсіресе өлкенің тарихын танып білу бағытындағы жұмыстарымыз жүйелі мәселен менің ұтаным қазақстан жайық орал экспедициясы енді марафон өткізу тұралы ұсыныс салтанатты рәсімнен соң жұмыс тобы бірден іске көшті жиында негізінен батыс аймақты шетелдіктер үшін тартымды етудің жолдары талқыланды басқарма басшысының айтуынша бұл мәселені шешуге орайлы сәт туып тұр қарашайына жоспарланған қос кездесу қазақстан мен ресейдің туристік әлеуетін жаңа сатыға көтермек Два это прохождение границ... кездесуде екі мәселе қаралмақ біріншісі туристік автобустардың екі арасына кедергісіз қатынауы ал екінші мәселе туристік кластерлер біздің өңірден бөкей ордасы ауданы батыс қақпасы кластеріне еніп отыр бұл біз үшін зор мүмкіндік яғни туристік саланы өркендетіп инфрақұрылымды дамыту үшін мемлекеттен қолдау болады деген сөз сонымен қатар басқарма басшысы жоспарланған мәдени танымдық шаралар туралы толыққанды ақпарат беретін сайттың болғаны дұрыс дейді визит вест аталатын бұл жоба бүгінде қолға алынған қаңтар айынан бастап алғашқы қаржы да құйылмақ бұл теңдес жоқ жоба Алғашылардың бірі болып жүзік асырмақшымыз мұнда қаламызды өтетін мерекелік шаралар концерттік бағдарлама айтулы таталар белгіленет қала тұрғындары мен үшін өте тиімді болмақ біздерде мынадай бар мынадай бар деп сұлтанмахмұтша шетелдіктерге көрсетер тарихи жәдігерлер саны өңірімізде жетіп артылады хан ордасын айтпағанда қазақстанның киелі орындары қатарына жайық қалашығы мен алашорда орталығы шымпитаулы енді тағы үш нысан комиссия талқысында туризм көзін тапқанға көлкөсір табыса келет мұны да бизнестің бір тармағы деп қараған жөн дейді облыс әкімінің орынбасары один еліміздің аумағына сирек кездесетін құс жылына бірде рет келіп уақытша салады екен қысқа мерзімге ал осыны дәл сол өңір тиімді пайдаланып отыр мейлінше жарнама жасап жариялайды құсты көру үшін өзге өңірлерді айтпағанда шетелден де фотографтар келетін көрінеді жиында сонымен қатар сыбайлас жемқорлыққа қарсы күресудің пәрменділігін арттыру жайы да сөз болды назерке тоғжан рүстем исжанов эльдар аюпов қазақстан урал.